Лаура, үкімет коронавирустан қорғануға дайынбыз деп отыр. Иә, Қазақстанды қауіпті індеттен қорғау үшін үкімет жанынан ведомствоаралық комиссия құрылды. Арнайы штаб жұмыс істеп жатыр. Мысалы, бүгіннен бастап Қазақстан мен Қытай арасында жолаушылар автобусының қатынасы тоқтады. Ал 1 ақпаннан бастап жолаушылар пойызы, 3 ақпаннан бастап Қытайға әуе қатынасы толығымен тоқтайды. Шуданда коронавирус туралы шу шықты. Бүгін таңғы сағат 5:45-те Сарағаш Нұрсұлтан бағытындағы пойыздан қос қытайлық азамат коронавирус жұқтырды деген күдікпен түсірілді. Арнайы киінген адамдардың суреті әлеуметтік желілерде тарап та кетті. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы олардың денсаулығы жайында былай деп хабарлайды. Екі Қытай азаматы, Қытай Халық Республикасының азаматы бойынша анализдер бүгін алынды. Анализдер дайын болған кезде толыққанды мәліметтер болады. Қазір коронавирустық инфекция мен ауырған немесе жедел вирустық инфекция барын біз қазір айта алмаймыз. Анализдер бір тәуліктен екі тәулікке дейін жасалады қорытындылары. Қауіпсіздік шаралары жалпы жасалды. Қасында адамдарға және басқа да адамдарға ешқандай қауіп жоқ. Жалпы жағдайлардың бәрі жақсы. Қазақстан бойынша коронавирус күдігімен 35 адам ауруханаға жатқызылды. Олардың 27-сінен тымау секілді маусымдық сырқаттар анықталса, ал қалған 8-нің сынамалары Алматыдағы ұлттық инфекциялық орталыққа жіберіледі, деді бүгін еліміздің бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин. 6 қаңтардан бастап бүгінге дейін Қазақстанға Қытайдан мемлекеттік шекара арқылы өткізу пункттері бойынша 12610 адам келді. Олардың ішінде біздің азаматтарымыз 12365 және шетелдіктер 245. Медицина мамандары осы адамдардың 51%-на, атап айтқанда 6449 адамға қоңырау шалып, шағымдарын сұрап сөйлесті. Қытайлық вирустан қаза тапқандардың саны соңғы ақпарат бойынша 132-ке жетті. Таралу ауқымы кең Еуропаға жетті. Сондай-ақ бүгін Біріккен Араб Әмірліктерінде коронавирустың алғашқы фактісі тіркелген. Қазақстанда қорғанысты күшейтті. Бүгін үкімет жанынан құрылған арнайы комиссия Қытаймен қатынасты уақытша тоқтату туралы шешім шығарды. Сонымен комиссияның шешімімен 29 қаңтар, яғни бүгіннен бастап Қазақстан мен Қытай арасындағы автобус қатынасы тоқтатылды. 1 ақпаннан бастап теміржол тасымалы тоқтайды, ал 3 ақпаннан бастап Қытайға ұшақтар ұшпайды. Қытай Халық Республикасының азаматтарына виза беруде тоқтатылды. Ағымдағы жылдың 1 ақпаннан бастап 13-14 Алматы Үрімші Алматы пойызы және де 53-54 Нұрсұлтан Үрімші Нұрсұлтан бағыттары бойынша қатынайтын жолаушылар пойыздарының бағдары Достық станциясына дейін қысқартылды. Яғни Достық станциясына дейін барады, ары қарата Қытай Халық Республикасының территориясына шықпайды. 26 қаңтарда Нью-Йорк Таймс басылымы Қытайдың Дуньгуан қаласында теннистен өтетін халықаралық турнирдің коронавирустың таралуына байланысты Қазақстанға ауыстырылғанын хабарлаған. Бүгін үкіметтік комиссия Қазақстанда ешқандай жарыстың өтпейтінін мәлімдеді. Қазақстан Республикасының үкіметінің қаулысымен осы 8-ші өтетін халықаралық лицензиялық турнирі теннистен ол болмайтын болды. Біздің спортшыларымыз басқа жерге әрине жарысқа қатысады, лицензиялық жарысқа, бірақ Қытайға шықпайды. Кеше Қытайдың туристік аймақтарынан 2 қазақстандық оралды. Ертең тағы 2 қалған қазақстандықтарды алып келуге барады. Коронавирус мәселесі мәжілістің пленарлық отырысында да талқыланды. Депутат Құралай Қаракеннің пікірінше, Қытайдағы барлық қазақстандықты тез арада елге қайтару қажет. Қытай курорттарына жолдама алған азаматтар туроператорларға шағымданып жатыр. Туристік агенттіктер міндеттемелер мен келісім шарттар өздерінің кінәсінен емес екенін айтып, ақшаны қайтарудан бас тартып жатқан көрінеді. Ал Гонконг ғалымдары коронавирусқа қарсы жаңа вакцина ойлап тапты. Бұл жайында South China Morning Post Қытай газеті хабарлайды. Жергілікті университеттің профессорлары қарапайым тұмауға қарсы вакцинаға коронавирустың антигенін салып модификациялаған. Дегенмен оны сынақтан өткізу мерзімі ұзаққа созылып кетуі мүмкін. Бейжің мен Шанхайдың ғалымдары да қарап жатқан жоқ. Қытай инженерлік академиясы жаңа вакцинаны күту қажеттігін айтып отыр.
Вакцинаның дамуы белгілі бір процесс. Қазір тұқымның штаммы жасуша штамынан өсіріліп жатыр. Оны алуға бір ай уақыт кетеді. Осыдан кейін оны тексеруге жартай мерзім қажет болады. Ал соңғы нәтиже шығарып, қортынды жасауға тағы шамамен бір жармай уақыт керек болады. Бұған дейінде коронавирусқа қарсы вакцина жасауға Ресей мен ақш ғалымдары кіріскенін хабарлаған. Осылайша адамзат үлкен індетке қарсы тұруға талпынып жатыр. Жамар Қабаева, Айдос Ентебеков, қорытынды жаңалықтар.